Армысыздар, тікелей эфирде жаңалықтар, студиядан Нөрбек Жәлел және сурдодармашы Самал Жантемір. Ақш бастаған коалициялық күштердің Сирияға жасаған шабуылына қатысты ресми Дамаск алғашқы мәлімдемесін жасады. Башар Асад үкіметі бұл әскери іс-қимылды қатаң сынап, шабуыл халықаралық талаптарға қайшы деп атады. Толығырақ әріптесім Ержан Жүніс жалғастырады. Сирияның Дума қаласында қарапайым халыққа химиялық қару қолданды деп айыптаған АҚШ бүгін түнде одақтас елдері Ұлыбритания және Франциямен бірігіп Шам елін атқылады. Пентагонның хабарлауынша бұл соққы Сирияның химиялық және биологиялық қаруды дамыту мен қолдану мүмкіндігін айтарлықтай азайтуы тиіс. Сирия үкіметінің химиялық бағдарламасына қарсы соққы жасалды. Сонымен қатар жергілікті азаматтардың зардап шегіп қалмауын назарда ұстадық. Алғашқы мақсатымыз химиялық және биологиялық технологияларда зерттейтін Дамаск аумағындағы орталық болатын. Екінші мақсат химиялық қоспаларды сақтайтын Хомстың батысындағы қойма. Сирия мемлекеттік телеарнасы әскери шабуыл барысында Барзадағы зерттеу орталығы, оның ішінде ғылыми лабораторияларға материалдық зиян келтірілген мәліметті. Сонымен қатар телеарна әуе шабуылына қарсы қорғаныс күштері Сирияға атылған 30 зымыранның 13-нің жойғанын және әскери операция кезінде 3 адам жараланғанын хабарлады. Сирия үкіметі шабуыл халықаралық құқыққа қайшы екендігін мәлімдеп отыр. Ресми Анкара АҚШ бастаған коалициялық күштердің шабуылын қос қолдап қолдады. Осы елдің сыртқы істер министрлігі Түркия әскери іс-қимылды Сирия режиміне берілген лайықты жауап деп атап өтті. Ержан Жүніс және Седат Теліни, Хабар 24, Түркия. Сирияны шабуылдау кезінде қолданылған зымыран саны былтырға қарағанда 2 есе көп. Бұл туралы Пентагонда АҚШ-тың қорғаныс министрі Джеймс Мэттис хабарлады. Естеріңізге сала кетейік, былтыр АҚШ пен оның одақтастары Сирия билігін Хан Шейхун қаласында химиялық қару қолданды деп айыптаған еді. Ал ресми Дамаск кінәні мойындаудан бас тартты. Бірақ бұған қарамастан 2017 жылдың 7 сәуірінде АҚШ-тың Росс және Портер эсминцтерінен Хомс қаласындағы Шайрат әскери аэродромына 59 зымыран атылды. Салдарынан 10 сириялық жауынгер қаза тапқан болатын. Бұған дейін Дональд Трамп пен одақтастарымыз химиялық қару жасайтын орындарды атқылауға бұйрық берді. Былтыр Башар Асад мұндай шабуылға қатысты еш қорытынды шығармады. Біз бұл жолы одан да зор соққы бердік. Яғни Асад пен оның жақтастары тағы да химиялық шабуыл жасаса, бұл әрекет үшін жауап беретінін түсіну керек. Францияның қарулы күштер министрі Флоранс Парли өзінің Твиттердегі парақшасы арқылы Сирия аумағына жасалған шабуылдың бейнетаспасын жарияттады. Зымыран ресми Дамаске тиесілі химиялық қару шығаратын зауытты жою үшін атылды, дейді Парли. Ал Ұлттық фронт партиясының көшбасшысы Марин Лепеннің айтуынша, Дамаске жасалған шабуылдың кесірінен Франция өзін тәуелсіз ел ретінде көрсету мүмкіндігінен айырылып отыр. Бұл әрекеттерден соң Париждің басы дауға қалуы әбден мүмкін, дейді ол. Ал ресейлік тарап Сириядағы ахуалға қатысты Біріккен Ұлттар ұйымының қауіпсіздік кеңесін шұғыл жиын өткізуге шақырды. Ел президенті Владимир Путин АҚШ пен одақтастарының Сирияға жасаған соққыларын қатаң сынға алды. Оның айтуынша, былтыр Құрама Штаттар Сирияның Шайрат әуе базасын атқылағанда ресми Дамаск химиялық қару қолданды деген жалған ақпарат таратты. Енді міне Думаға қатысты дәл сол әрекетін қайталап отыр. Оның үстіне ресейлік мамандар Думада тексеру жүргізіп, химиялық қару қолданылғаны туралы еш белгі таппаған. Жергілікті тұрғындардан да шағым түскен жоқ. Осы әрекет арқылы АҚШ Сириядағы гуманитарлық ахуалды одан әрі ушықтырып отыр. Ел жаңалықтарымен жалғастырамыз. Көкшетауда жұмысшылар мінген автобус өртеніп кетті. Оқыс оқиға түнгі сағат 23:00 шамасында Көкшетаудың Астана бағытындағы кіреберіс қақпасы маңында болған. Сол төңіректе жүрген жол полицейлері көліктен шыққан отты байқап, дереу адамдарды құтқаруға кіріскен. Ақмола облыстық ішкі істер департаментінің мәліметіне сүйенсек, автобуста жүргізушіден бөлек 25 жолаушы болған. Бұл техника цемент зауытына тиесілі екен. Ондағы адамдар вахтадан келе жатқан. Алдын ала деректер бойынша өрт электр сымдарының тұйықталуынан пайда болған. Ал Көкше цемент мекемесінің басшылығы оқыс оқиғаға байланысты қандай да бір ақпарат беруден бас тартып отыр. Абырой болғанда өрт енді басталып келе жатқан кезде барлық жолаушыларды полицейлер құтқарып үлгерді. Ешкім зардап шеккен жоқ. Қазір аталған дерекке байланысты тексеру жүргізіліп жатыр. Адам шығыны болмағандықтан мұндай жағдайда қылмыстық іс қозғалмайды.
Петропавлда көпқабатты үйлердің аулаларына заңсыз қойылған көлік тұрақтары алынып жатыр. Себебі тізілген темір гараждар коммуналдық мекемелердің жұмысына кедергі. Одан бөлек шахардың келбетін бұзып тұр дейді мамандар. Сондықтан жергілікті билік осындай қадамға баруға мәжбүр болған. Заңсыз қойылған гараж иелеріне бірнеше мәрте ескертуде жасалған. Алайда құлақ асқандары шамалы. Оларға жалпы сомасы 1 миллион теңгеге айыппұл да салыныпты. Жалпы аты айта кету керек, жыл соңына дейін облыс орталығынан осындай 1000-нан астам гаражды айыппұл алаңына шығару жоспарланып отыр. Если они это игнорируют, то... Біздің ескертуімізді елемегендердің ісін жер инспекциясы басқармасына жібереміз. Олар арнайы тексер жұмыстарын жүргізеді. Кейін заңға бағынбағандарға әкімшілік хаттама толтырылып, 70 айлық есептік көрсеткішке дейін айыппұл салынады. Ал иесіз деп танылғандарын жергілікті полиция қызметкерлерімен бірлесіп, өзіміз шығарамыз. Астана халықаралық қаржы орталығы шілде айында ресми түрде ашылады. Қазір дайындық жұмыстары жүргізіліп жатыр. Бұл туралы Қытайға жұмыс сапарымен барған орталық басқарушысы Қайрат Келімбетов мәлімдеді. Оның айтуынша Астанада шілденің 3 мен 5 аралығында Астана Finance Days деген атаумен инвестициялық саммит өтеді. Оған дүние жүзінен 2000-ға жуық делегат келеді. Осы маңызды жиыннан кейін Астана халықаралық қаржы орталығы ресми таныстырылады. Осылайша елорданың 20 жылдығына орай Еуразия кіндігінде әлемдік талаптарға сай қаржы орталығы өз жұмысын бастайды. Осы аптада орталық басқарушысы Қайрат Келімбетов Қытайдың Бейжің, Шанхай және Буао қалаларында бірнеше маңызды кездесулер өткізді. Буао Азиялық форумы мен инвестор күні шарасына қатысып, іскер топқа орталықтың мүмкіншіліктерін таныстырып қайтты. Оның айтуынша Қытайдың қаржылық және инвестициялық институттары Қазақстандағы қаржы орталығы мен қор биржасын дамытуға атсалысады. Әлемдік үздік бестіктегі қаржы институттары да қызығушылықтан туды. Қазір Шанхай қор биржасы Астана орталығының негізгі серіктесінің бірі. Ол 25% үлесті иеленіп отыр. Акционерлердің тағы бірі америкалық NASDAQ компаниясы. Мы очень приветствуем приход. Біз Азиядан, соның ішінде Қытайдан қаржы институттарының келгенін өте жақсы қабылдаймыз. Оларға әлемдік үздік тәжірибеге сүйене отырып, жағдай жасағымыз келеді. Әлемде Қытай инвестициясы үшін талас жүріп жатыр. Еуропалық елдер, Латын Америкасының елдері және тағы да басқа мемлекеттер осы инвестицияны өздеріне тарту үшін бәсекеге түсіп жатыр. Әлемде экологиялық таза жылқы еті мен қымызға сұраныс артқан. Бұл туралы Оралда өткен етті сүтті бағыттағы жергілікті жылқылардың өнімділігін арттыруға арналған халықаралық ғылыми тәжірибелік конференцияда айтылды. Асыл тұқымды жылқы шаруашылығын дамыту мәселесін талқылаған шараға Қазақстан, Ресей және Қытай елінің ғалымдары қатысты. Отандық жылқы шаруашылығындағы элиталық тұқымның генетикалық қорын қалай сақтап қалуға болады? Жергілікті қамбар ата түлігінің басын қайтсек көбейтеміз? Ғалымдар осы сауалдарға жауап іздеді. Мамандардың пікірінше, ата кәсіп жылқы шаруашылығын дамыту үшін мемлекеттің қолдауы қажет. Яғни тұқымы асыл жылқы өсіретін шаруашылықтарды субсидиялап, салаға инновациялық технология жетістіктерін енгізіп және асыл тұқымды жылқыны таза күйінде сақтап қалуға күш салуымыз қажет дейді ғалымдар. Бір жарым жасқа дейін, екі жарым жасқа дейін өсіретін болсақ, ешқандай ол біздің жаңа шаруашылықтардың оған көп қызығуы жоқ. Өйткені олар бір жарым жаста 311 мың теңге, бір жарым жасқа дейін 350 мың теңге, екі жарым жасқа дейін өсіруге қожалықтардан ол бөлінетін болса, ал енді ол уақытта сатқанда бағасы 120-300 мың. Яғни бұларында ешқандай өндіріске пайдалы емес. Сондықтан да айғырларға, биелерге субсидия бөліну керек. Өнім жылқы шаруашылығында Қазақстан бүткіл халықарада бірінші орында тұрады. Біздің елде солай деп ойлаймыз. Бұнда көптеген жақсы тұқымдар бар. Мұғалжар, көшім, қазақы жылқысы дегендер. Бұның барлығы өнімді жылқы шаруашылығының өте жақсы бір сорттары. Бізде, біздің елде өзіміздің жылқыларды сұрыптау үшін сіздерден біз тұқым кіргізуді ойлаймыз. 28 жасында ғалым атанған павлодарлық Жанар Байсейтова педагогика саласына жаңа леп әкелді. Шәкірт тәрбиелеп, жастардың бойына білім мен ғылым дарытып жүрген ұстаз 120-ға жуық еңбектің авторы. Оның әсіресе инклюзивті білімді дамытуға арналған жобасы өзі еңбек ететін университетте ерекше қолдауға ие. Жанар 100 жаңа есім жобасының жеңімпазы. Осы жобаның тағы бір үздігі қызылордалық Александр Подольских, селекционер ғалым будандастыру арқылы күріштің өнімділігі жоғары, сырсылуы әйкерім сұрыптарын ойлап тапқан.
Қарапайым қазақ қызы қашанда студенттердің жанынан табылады. Жастардың жанарға қояр сауалы өте көп. Студенттерді оқу бағдарламасынан бөлек, жас қалымның жетістіктері қызықтырады. Олар табысты болудың сырын білгілер келеді. Жүз жаңа есім жобасының жеңімпазы Жанарда шәкірттеріне үлкен сеніммен қарайды. Еліміздің болашағы бұл жастар ғой. Осы жастарды тәрбиелеп, рухы биік, намысшыл, патриоттық сезімі жоғары, елін, жерін қорғай білетін сондай тұлғаларды, сондай жастарды қалыптасуына біз өзіміз, әрқайсымыз үлес қосып отырмыз. Сондықтан осы жүз жаңа есім жобасы жастарға өте сондай бір маңызды деп ойлаймын. Жанардың зерттеулері қала мектептерінің оқу әдістемесіне, сондай-ақ жоғары оқу орындарының оқу бағдарламасы мен тәрбие саласына енгізілген. Жуырда Павлодар мемлекеттік педагогикалық университетінде Жанардың бастамасымен инклюзивті орталық ашылды. Ол сондай-ақ девиантты балалармен жұмыс істеу жөнінен Израильға барып білімін жетілдірген. Жанар көптеген осы салада еңбектер жазып жатыр, монографиясын жазып шығарды. Соңғы уақытта шетелге барып білім алып, шетелден барып мына инклюзивті білім беру деген мәселені көтеріп жатыр. Қазір біздің осы 28 марттан бастап біздің университетте Жанардың басқаруымен болатын орталық ашылып жатыр. Сол орталықта да көптеген үміт күтіп отырмыз. Жүз жаңа есім жобасының тағы бір жеңімпазы Александр Подольских ауыл шаруашылығын ғылым мен инновацияға негіздеп дамытуды қолға алған. Қазақ күріш шаруашылығы ғылыми зерттеу институтының бас ғылыми қызметкері күріш алқабында тест-драйв өткізді. Сыр өңірінің күрішші агрономдары қатысқан тәжірибе алаңында өнімнің жаңа түрлері таныстырылды. Қазір күріштің әр сабағындағы дәннің шығымдылығына ерекше мән беріледі. Мәселен, әр гектардан алынатын өнімді 100 центнерге жеткіземіз десек, бірақ әр сабағындағы дәннің шығымдылығы 40%-дан аспаса, межелі мақсатқа қол жеткізу мүмкін емес. Сондықтан біздің шығарған сыр сұлуы және айгерім сорттары осы талаптарға толық сәйкес келеді. Ең бастысы, оларға да сапасы төмендеу күріш сорттарымен бірдей күтім жасалады, бірақ өнім мол. Ғылыми қызметкер селекционер әріптестеріне будандастыру көлемін 10 есеге ұлғайту арқылы ақмаржаның жаңа сұрыптарын алуға болатынын көрсетті. Озық тәжірибе күріш алқаптарын күтудің инновациялық әдістерімен өнім дайындау технологияларын қамтиды. Білім мен ғылымды бағындырған бұл жандар рухани жаңғыру бағдарламасының 100 жаңа есім жобасына қатысып жеңімпаз атанды. Қарлығаш Қасиетова, Самат Оспанов, Нұрлан Жақыпбеков, Әлхайдар Тұрлыханов, Алексей Миницкий, Хабар 24, Павлодардан. Түмен облысы қазақтарының ұлттық мәдени автономиясының құрылғанына 10 жыл. Көрші Ресей мемлекетінде тұрып жатқан қандастарымыз этникалық қазақтардың жеке-жеке жұмыс істеп келген 4 ұйымын біріктірген. Бұл облыста қазақтардың саны 18 мыңға жуықтайды. Бүгінде ұйым Батыс Сібірдегі ең ірі ұлттық мәдени бірлестіктердің біріне айналған. Автономия құрамында өмір сүріп жатқан қандастарымыз тарихи отандармен мәдени және экономикалық байланыс орнатуға ниетті. Қазақ ұлтының өкілдері ғылыми, гуманитарлық жобаларды бірлесіп жүзеге асыруға атсалысып келеді. Қазақ диаспорасының бастамасымен маусымның бірінен бастап Түмен Астана әуе қатынасы ашылады. Айта кетерлігі, Сібірде тұратын қандастарымыз ұлттық салт-дәстүрлерді барынша берік ұстанады. Ана тілімізде сөйлейді. Біз осы сыртта жүрсек те өзіміздің тілімізді, мәдениетімізді, салт-дәстүрімізді сақтап келе жатырмыз. Ал енді бұл жақта қазақ болып жүрсек те біз өзіміздің елімізден, жерімізден шетке қалып жүрген жоқпыз. Тілімізді сақтап жүрміз. Балаларға мысалы выходной күндері не қазақ тілінен сабақ береміз. Ата-аналар қазір қазақ тіліне сабақ беруге балаларын жібереді. Кішкентайынан бастап өздері сұранып, өздері телефон шалып, біздің балаларымыз оқытыңызшы деп сұранып жатады. Германияның BMW автомобильдік концерні жүргізушісіз басқарылатын көлік шығармақ. Компания осыған байланысты Мюнхен жанынан ғылыми-техникалық қалашық салуды көздеп отыр. Құрастырушылардың айтуынша бұл көліктер 2021 жылдан бастап сатылады. Қазір жоба сынақтан өткізіліп жатыр. Жүргізушісіз басқарылатын көлікті үйден шықпай-ақ мобильді қосымша арқылы басқаруға болады. Және автомобиль қауіпсіз белбеуін таққан кезде ғана оталады. Бұл көлікті 10 жылдан бері құрастырып келеміз. Ең алғашқы нұсқасы 2006 жылы халық назарына ұсынылған еді. Ол жол таңдамайды. Ендігі жоспар оларды нарыққа шығару. Әзірге айтарымыз осымен тәмәм. Арнамыз қосылып болсын. Эфирде қайта жүздескенше.